Иракта күрд жасағының бақылауындағы әскери базаға шабуыл жасалды. Оқыс оқиға елдің солтүстігіндегі Киркук провинциясында болған. Күрд жауынгерінің киімін киіп алған Ирак пен Левант лаңкестік тобының жендеттері өздерін база алдында жарып жіберген. Артынша тағы бірнеше қаскөй атыс ашты. Қарулы қақтығыс салдарынан екі сарбаз қаза тауып, тағы алтауы жараланған. Сондай-ақ үш содырдың көзі жойылды. Негізі шабуыл жасалған базада ақштан келген әскери кеңесшілер тұрып жатқан болатын.